Көйлекті алайық, күшті болып тұр. Онда авансты жібере салыңыз, 500 000 теңге. 500 000? Көйлек 2 миллион тұрады. 2 миллион? Құдағи, бәрі жақсы ма? Әй, көйлек бағасына сай деймін да. Фредерико Монти. Қазір мынау Иә. Сет ұстамай тұр ғой, қазір мен сетті аламын. Жоқ па, қазір мен, аха, тез тез басып жіберіп жүремін ғой. Қай жері? Мына жерін қысып, бүйтіп ұшып кетсек. Кішкене басымызда, иә, ұзындығын кесеміз ау деймін, иә, құдағи? А, иә, кесе беріңіздер. Иә, мына жерін вышивать етеміз ғой деймін, иә. Қараңызшы, құдағи. Иә, көріп тұрмын ғой қай жерін. А, иә, иә.